Атышулы Ашқазақ Про ұжымын таратып жіберген Шыңғыс Әлкеев қазіргі уақытта қазақша рэп сайысын өткізуді басты мақсат етіп отыр. Осындай ауқымда біз алғашқы рет жасап отырмыз. Оған дейін бұл интернетте болатын. Батыл аяқталған соң бүкіл батылға қатысушыларды басын қосып, Алматыда концерт жасау ойымызда бар. Өнер иесі сұхбат барысында Ашқазақ Про лейблы неліктен тарап кеткенін түсіндіре кетті. 2008-ден бері осы 2008-ден осы 2014-тің мамыр айына дейін жұмыс істедік. Соны бір жағынан енді шынымды айтсам жалығып та кеттім. Алайда алға жылжу керек дегенді айтқан рэпер сөз кезегін әріптесі әрі сайыстың бас ұйымдастырушысы Ержан Сұлтанбеков мырзаға берді. Хип-хоп батыл өз қолым алдым барлық жағын. Ақшалай жағында және ұйымдастыру жағын өзім алдым. Өз ісіне барын салған Ержан мырза жүлделік қорға тіпті өз қалтасынан ақшасын аударған көрінеді. Өзімнің жиған тергенім бар және де енді демеуші ағаларымыз бар дегендей, соған ол ақша дайын негізінде. Қайталанбас думан қазан айының аяғына жоспарланып отыр. Әдемі Сейфулла, Руслан Намғаниқалов, Ревю жаңалықтары.